Қазақстанда жылына 1900 жатыр мойны обыры тіркеледі. Жылына 600 әйел осы аурудан көз жұмады. Соңғы жылдары бұл кесел тіпті тұрмыс құрмаған қыздар арасында тіркеле бастаған. Сол себепті елімізде 42 айынан бастап адам папиллома вирусына қарсы екпе егу науқаны басталмақ. Бұл туралы Түркістан облысына арнайы жұмыс сапарымен келген денсаулық министрлігінің өкілдері хабарлады. Америкада дайындалған вакцина еліміздегі 11 жасқа толған әр қызға ата-анасының келісімі бойынша тегін салынады деп жоспарланған. Мамандардың айтуынша аталған екпе зерттеулерден өткен, тиімділігі жоғары әрі қауіпсіз. Бүгінгі күні жер шарында 135 мемлекеттен артық мемлекетте бұл вакцина қолданыста. 2006 жылдан бері бұл вакцинация енгізген мемлекеттерде жатыр мойны обырына оның ауру сырқаттанушылдығына және өлім жітім жағдайына көрсеткен тиімділігімен қатар басқа да адам папиллома вирусының шақырып жатқан анагенитальдық ауруларының да төмендегені, адамдардың арасындағы осы вирустың таралымының тежелгені немесе азайғандығы көрсетіліп отыр.